Сәлем достар, сіздермен мен Бұлбұл. Бүгінгі бейнежазмамда сіздерге өзімнің ұтып алған моноподым туралы түсіріп жатырмын. Соңына дейін менімен бірге болады деген үміттемін. Сіздерге рахмет. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде 2-3 функциясы бар. Солар туралы қазір сіздерге толығырақ көрсетемін. Мен бір қолыммен ашып, бір қолыммен түсіріп жатқаннан кейін маған кішкене ыңғайсыз болып жатыр. Ішінде мынандай кішігірім инструкциясы бар. Бір бетінде қытайша, бір бетінде ағылшынша жазылған. Мен кішкентай кезімде осындай монопод штатив алғым келген. Оның себебі біріншіден мынандай үстелдің үстіне қойып түсіруге болатын функциясы үшін маған керек болған. Және ұзын қылып, мысалы отбасымызбен бір жаққа барған кезде біреулерді түсіріп жіберіңізші деп сұрамау үшін, өзімізге ыңғайлы болу үшін осылай түсіруге керек болған. Және қазір де керек. Мына жері неге ашық тұр? Астында неге үшбұрыш форма бар десеңіздер, оның себебін кейінірек білесіздер. Өз байқағаным, армандар әрқашанда орындалады. Сол себепті өз армандарыңыздан бас тартпаңыздар және өз армандарыңызға сеніңіздер. Мынау камера тұрған сары батырманы бассаңыз, суретке түсіре аласыз немесе видеоны қосып өшіре аласыз. Мынау темірді жоғары қарай тартсаңыз, штативіңіз ұзарады. Өзіңізге керек және ыңғайлы болғанша ұзартсаңыз болады немесе қысқартсаңыз болады. Мінімен мынау барлығын аштым толығымен, сол кездегі ұзындығы осындай болып шықты. Мынау асты мен үстінде тұрған затты сыртқа қарай шығарсаңыз, осы жерге телефоныңызды тығып қоя аласыз. Тағы бір артықшылығы, мынау басын өзіңізге керек ракурста бұрап қойсаңыз болады. Телефон қойғанда осылай болады. Мына жерін тек қолмен ұстауға керек деп ойлаған адамдарға міне құпиясы ашылды. Маған ұнаған ерекше функциясы осылай қойып қоюға болады. Бұны тамақ жеп отқанда немесе бірдеңе көруге, немесе конспект, телефоннан бірдеңе жазуға керек болған кезде осылай қойып қойып, артына ештеңе тіремей, бір заттарды ойластырып, не қойсам болады деп ойламай, бірден осыған қойып қоюға болады және бұл өте ыңғайлы. Мына жерде де штативтің ұзындығын өзіңізге керек деңгейге дейін ұзартсаңыз болады. Тағы да бір ерекше функциясы бірден осылай толық ұзындығыменен және жерге қойып қоюға болады. Мынау кішкентай батырмасы бар, бұл бізде негізі пульт. Осылай қойып қойып алыстан да басқаруға болады. Менің бейнежазбам соңына келіп қалды, көргендеріңізге көп-көп рахмет.